الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Құрметті мұсылман бауырлар, қадірлі жамағат, бүгінгі қасиетті жұма күні барша момын мұсылманға, оның ішінде елімізге, халқымызға құтты болсын, мұбарак болсын. Алла Тағала жақсылықтарға себепкер етсін, иншалла. Бүгін енді сіздермен бөліскелі отырған тақырып, өте маңызды тақырып, көптеген адамның қылмысқа баруына, күнәға баруына, отбасылардың ажырасып күйреуіне, отбасындағы, елдегі, халық арасындағы, жамағат арасындағы, қоғамның арасындағы кейбір кикілжіңдердің шығуына себепкер болатын ол адамның бойындағы ашу. Ашудың қаншалықты зиян екендігі, ол қайдан шығады, себептеріне, оны қаншалықты зияны бар, оны емдеудің, құтылудың жолдарына, иншалла, кезегімен тоқталамыз. Ашу, ыза, кейіс, реніш, араздық түрінде көрініс беретін адам мінезімен көңіл күйінің жағдайы. Ашулану адамның көркем мінез құлқын төмендетіп, денсаулығына зиян келтіреді. Ашудың денедегі ең үлкен зияны, ол жүрек пен бүйректерге келеді екен. Өйткені ашу денедегі қан айналымын жүйесінің ауытқуына апарады. Қан тамырларының тарылуына себеп болады екен. Және қанның еркін айналымына мүмкіндік бермейді. Сол себепті жүрегі ауру адамдарға дәрігерлер ашуланбаға кеңес береді. Сондай адам ашуланған кезде қанның құрамында қан мөлшері артады екен. Адамның санасын игере алмауының себебі де қан айналымының нашарлауынан болады екен, құрметті жамағат. Сүйікті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сол үшін де айтса керек, нағыз күшті палуан дейді, палуан. Бір күш сынасып, қарсыласын жеңген адам емес дейді. Нағыз палуан ашуланған кезде нәпсіне ие болу, ашуын ақылға жеңдірген, ашуын жеңе білген адам нағыз палуан дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Сол үшін бүкіл осы ашудан бүкіл жаманшылықтың барлығы шығады екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға бір кісі келіп, «Уа Алланың елшісі, маған насихат айтыңыз» дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ашуланба деген. Бірақ ауыз сөз. Әлгі кісі тағы да сұрапты, «Маған насихат айтыңыз, ашуланба» дейді. Әлгі кісі осылай бірнеше мәрте сұрапты, «Маған насихат айтыңыз, мен сол арқылы құтылайын, яғни жәннатқа кірейін, дозақтан құтылайын» деп. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ашуланба деп. Осылай бірнеше мәрте сұрағына пайғамбарымыз тек қана бірақ жауап, ашуланба деп. Әлгі кісінің көп сұрағына да пайғамбарымыз сабырлықпен ашуланбай жауап берген. Сол үшін адамның дозақтан құтылып жәннатқа кіруінің ең үлкен бір себебі, көп мәселе керек емес екен. Көп нәрсе не керек? Ашуланбау керек екен. Ашуын ақылға жеңдіру керек екен. Иса алейхиссалам, яхудилердің жанынан өтіп бара жатса, яхудилер әлгі Иса алейхиссаламға әртүрлі жаман сөздер айтты. Сонда Иса алейхиссалам оларға тек қана жақсы сөзбен қайтарды, жаман сөзіне. Сонда Иса алейхиссалам қасындағы кісілер, «О Алланың елшісі, сізге әлгі яхудилер жаман сөз айтты, ал сіз оларға жақсы сөзбен қайтардыңыз» дейді. Неге олай істедіңіз дегенде, адам дейді Иса алейхиссалам, әр адам өзінің бойындағын береді дейді. Яғни ішімізде жақсылық болатын болса, ол жақсылықты береді екеміз. Ішімізде жамандық болатын болса, жамандықты береді екеміз. Сол үшін олар, яхудилер өзінің ішіндегісін шығарып тұр да, жаман сөз айтып жатыр. Иса алейхиссалам ішіндегі сол жақсы сөзін айтып жатыр. Яғни оларға тек қана жақсы сөзбен
мәміле жасаған екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям исламның алғашқы жылдары өте қиындық болды. Пайғамбарымыздың өміріне үлкен қауіп төнді. Пайғамбарымызды бір күні мүшриктер түйенің ішек шабағымен буындырып, үстіне күл қоқыс тастап, осылай мазақ еткен кезде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір қызы жетіп келіп, әлгілерді ұрсып, пайғамбарымызды арашалап алады. Сөйтіп жылап үстін қағып жатады. Осындай жағдайда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оларды ұруының қажет жоқ. Уа Алла деп екі қолын көкке көтеріп, Алладан дұға ететін болса, олардың Алла жазасын береді. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям олар үшін тек қана жақсы дұға еткен екен. Пайғамбарымыз Таиф сапарына бар, Таиф қаласында. Бар үміті Таиф халқы өте бақуатты халық болады. Сол кісілерден жәрдем сұрап барады. Мені өз қорғауларыңа алыңдар, мені қолдаңдар, мен Алладан келген пайғамбармын дегенде, ол кісілер қолдамақ түгілі, бүкіл ауылдың тентегін, балаларын жинап алып, пайғамбарымызды таспен боратып, қуып шығуын әмір етеді. Пайғамбарымыз осылай қуып шыққан. Қасында жалғыз ғана көмекшісі бар. Сонда пайғамбарымыз үсті қан, аяғы бәрі жараланған. Әрең дегенде бір бақшаға жетіп, демалып отырады. Сонда Жәбірейіл періште пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға келеді. Жанында екі періште бар екен. Уа Мұхаммед, мынау екі періштені Алла Тағала менімен бірге жіберді дейді. Бұлар дейді таудың періштелері дейді. Қаласаң дейді. Мына Таиф қаласы таулы жерде орналасқан еді. Табиғат көркем еді. Мына тауларды Таиф қаласына дейді төңкере салады дейді. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сол сәтте сәждеге барып, уа Алла, оларды кешір дейді. Олар білместіктен істеп жатыр деп. Солар үшін кешірім сұраған Алладан сәжде. Яғни өзін тасқа боратқан адамдар үшін, өзін таспен боратып қуып жіберген адамдар үшін Алладан кешірім сұраған. Сол үшін ұрудың да қажеті жоқ пайғамбарға. Тек қана бір ауыз дұға. Міне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ашуын, нәпсін осылай жақсылыққа ауыстырған, сабырлыққа ауыстырған. Сол қарсындағы жаманшыл жасап жатқан адамдың болашағын ойлаған. Ғалымдар айтады енді. Сол Таиф халқына неше түрлі мықты ғалымдар шыққан екен. Көп өтпей Таиф халқы кейінірек, 10-шақты жылдан кейін ислам дінін қабылдайды барлығы. Және солардың ұрпақтарынан мықты-мықты ғалымдар, үлкен әулиелер шыққан екен. Пайғамбарымыздың мына көрегенділігі осы. Сол үшін бір ашуға алдыру, алдырмау бар. Ашудың адамның денсаулығына да өте зиян. Ашу. Медицина саласындағы ғалымдар айтады. Адамның бойында 3 миллиардтан астам нейрон бар екен. Бұл элемент нейрондар. Адам ағзасының қалыпты жұмыс істеуіне жауап береді екен. Біздің қалыпты жұмыс істеуімізге. Адамның ағзасының. Адамның ағзасы бір завод, үлкен машина сияқты ғой. Ал адам ашуланған кезде, бір рет ашуланған кезде, сол нейрондардың 100-ден астам, 100 бен 200-нің арасындағы нейрондар өліп қалады екен. Ол нейрондар, өлген нейрондар, екінші рет қайтадан тірілмейді екен, қалпына келмейді екен. Сол үшін біздің бойымыздағы нейрондар шектеулі. Небәрі 3 миллиард. Біз соны сақтауымыз керек екен. Сол үшін анау ашуланған, сабырсыз адамдарды айтады ғой, нерв шаршаған деп жатамыз. Тез ашулан, еш жөнделмейді. Өйткені ол нейрондар әбден таусылған адамдар. Сол үшін өз денсаулығымызды күтуіміз керек екен. Ол бірінші өзіміз үшін. Екінші ақыретіміз үшін, бала шағамыз, отбасымыз үшін, мынау біздің бойымыздағы күш-қуат, ағзамыздың дұрыс жұмыс жасауына жауап беретін нейрондарды сақтауымыз керек екен, құрметті жамағат. Ашуланудың негізгі себептері бар. Ғалымдар айтады. Ол бірінші себеп адамның тәкаппарлығы дейді. Тәкаппар адам ашуланшық келеді екен. Солай ғой. Құран Кәрімде Исра сүресінде Алла Тағала 37-ші аятында وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا إِنَّكَ لَنْ تَخْرِقَ الْأَرْضَ وَلَنْ تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا деп келтіреді. Оның мағынасы жер бетінде алшаң басып жүрме дейді.
Расында сен жерді тесе де алмайсың дейді. Биік таулармен де теңесе алмайсың дейді. Әрине таулар бізден биік, қатты, құдіретті. Басқа бір аятта Алла Тағала Нахл сүресінің 23-ші аятында былай деп келтіреді. Иннаху ла юхиббул мустакбирин. Шынында да Алла тәкаппар болушыларды, тәкаппарларды жақсы көрмейді, оларды сүймейді, оларды ұнатпайды дейді. Алланың елшісі саллаллаху алейхи вассалам да менмендік, тәкаппарлық жайында көптеген хадистер айтқан. Соның біреуінде Құдси хадисте قال النبي صلى الله عليه وسلم يقول الله تعالى الكبرياء ردائي والعظمة إزاري فمن نازعني واحدا منهما ألقيته في جهنم قدس حديث сөзі пайғамбарымыздың аузынан шығып жатыр хадис бірақ оның мағынасы аллаға тән раббысына дейді пайғамбарымыз сөзін قدس хадисінде раббысынан мынандай хабар жеткен Алла Тағала былай дейді. Тәкаппарлық пен ұлылық маған ғана тән дейді, маған ғана жарасады дейді Алла Тағала. Кімде кім сол сипаттарға менімен таласатын болса, оны жаһаннамға лақтырам дейді, дозаққа. Яғни тәкаппарлық, менмендік Аллаға жарасады екен. Рас па? Өйткені Алла бүкіл әлемді, адамзатты жоқтан бар етті. Адамзатқа барлығын қызмет еттіретін қып берді. Миллиардтаған, миллиондаған жылдар бойы осы бүкіл әлем, бүкіл планеталар өз жүйесінде келе жатыр. Бұның бәрі Алланың құдіретімен. Алла Тағала бізді жоқтан бар етті. Бізге ризық несібе берді. Аллаға тәкаппарлық жарасады. Ал Құран Кәрімде келтіреді ғой. Бір нәжіс судан жаратылған адамзатқа, адамға тәкаппарлық әрине жараспайды. Адамзатқа кішіпейілдік, мейірімділік, қарапайымдылық Аллаға құл болу, адамзатқа көркем мінезді болу жарасады. Тәкаппарлықтың түрлері бар дейді ғалымдар. Бірінші тәкаппарлықтың түрлері ол сөз таластыру. Яғни сөз таластырған кезде адамның ашуы туады. Кейбір адамдар өз бір затты дәлелдеу үшін немесе өзінің бір ойын дәлелдеу үшін сөз таластырады. Құран Кәрімде Алла Тағала өздерің білмейтін нәрселерін соңына түспеңдер дейді. Бірақ қазір кезде адамзат өзі білмейтін нәрсені соңына түседі. Мәлімет жоқ, нақты дәлел жоқ. Әсіресе ол көбінесе әлеуметтік желілер арқылы қазір дамыған заманда интернет арқылы, әлеуметтік желілер арқылы бір-бірімен сөз таластырады. Өзі білмейтін нәрселерде. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хадисінде айтады: "Мен талабал илма ли юджари бихил уламаа, ау юмари бихи суфаха" او يصرف به وجوه الناس اليه ادخله الله النار кімде кім ілім алғанда ғалымдармен бәсекелесу үшін дей білімсіздермен сөз таластыру үшін адамдардың жүздерін өзіне қайтару үшін яғни бедел алу үшін авторитет болу үшін өзіне қарату үшін жасайтын болса Алла оны тозаққа кіргізеді дей яғни адамдарды өзіне қарату үшін сөз таластыруды айтып жатыр өзін дәлелдеу үшін, өзін өзгелерден артық көру үшін, өзін бір білімді, шешен, ақылды деп елдер айтсын деп адамдар. Өзін солай санату үшін, Алла сөз таластырғанды, Алла Тағала дозаққа кіргізеді дейді. Не үшін адам ғылым алу керек, сөз таластыру керек, тек қана Алланың ризалығы үшін. Алланың ризалығы үшін адам ашулану деген бар. Алланың ризалығы үшін жақсы көру деген бар исламда. Алланың ризалығы үшін білім алу бар. Алланың ризалығы үшін сөз таластыруға болады. Ол елдің, халықтың пайдасы үшін, Алланың разылығы үшін. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам тағы бір хадисінде былай деп келтіреді. Өзіңізді дұрыс болса да сөз таластыруын тоқтатса дейді, қараңыз, өзіңізді дұрыс сіздікі. Жәннат ішінде орын алуына кепіл боламын дейді. Яғни сіздікі дұрыс. Бірақ сіздікі дұрыс болса да сөз таластыруын тоқтатқан адамға жәннат ішіне, яғни жәннаттың ішінде орын алуына мен кепіл боламын дейді. Әзілде болсын өтірік айтпаса дейді, оған жәннаттың ортасынан орын алуына кепілмін дейді. Ал егер кімнің мінезі көркем болса, жәннаттың төрінен орын алуына кепіл боламын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам тағы бір сөзінде айтады: "Кімде кім адамдарды күлдіремін деп өтірік айтатын болса дейді,
өте өкінішті дейді оның жағдайы. Сол үшін адамзат күлдіру үшін де әзіл болса да өтірік айтпау керек. Осыны айтып жатыр. Әйтеке би бабамыз былай дейді, қараңыз. Ашу сөз таластыру жайында. Қандай керемет айтқан. Ашу бар жерде ақыл тұрмайды дейді. Ашу деген ағын су. Алдын ашсаң арқырар дейді. Яғни ашуға ерік берсең ол бас білмейтін бәйгенің ат сияқты ол кетеді. Ақыл деген дария дейді. Алдын тоссаң тоқырар. Ақылға тоқтатуымыз керек. Кісі дейді бірге туыспау керек дейді. Туысқан соң сөз қуыспау керек дейді. Яғни адамның қай ата-анадан келетін Алладан, кімге үйленетін Алладан дейді. Сол үшін бір анадан туу, ағайын туысқан болу, бір елде өмір сүру бізден емес ол. Ол Алладан. Ал бірге туыспау керек дейді, ол сенің қолыңда емес. Бірақ бірге туысқан екенбіз, ағайын туыс екенбіз, ел, халық болып отырмыз, демек сөз қуыспауымыз керек. Яғни үлкендерге, ғалымдарға, ақылдыларға сөз беруіміз керек. Сөз қуған пәлеге жолығады дейді. Жол қуған олжаға жолығады. Яғни келісімге келген адам әрқашан жақсылықта болады дейді. Өзіміздің және Абай атамыз айтады ғой. Ашу дұшпан ақыл дос дейді. Ақылыңа ақыл қос деген. Махмуд Қашқари бабамыз ашу қысса ақылың ғайып болады дейді. Адам ашу қалдырса мынау ақыл адамның миы істемей қалады деген. Сол үшін ашу қалдырған адам әрқашан күнә істейтін. Қылмысқа баратыны ол ақиқат. Ашуға барудың себептері біреуі орынсыз әзілдеу дейді. Ғұлама әл-Фараби бабамыз айтады. Сөз тақырлық жақсы адами қасиет және мұның өзі әзілді орынмен пайдаланғанда болатын нәрсе дейді. Мына орынсыз әзілдеу арқылы адамдар бір-бірін ашуланып, бір-біріне қылмысқа әртүрлі қиын өкінішті жағдайларға барып жататын бар. Достардың арасында, ағайын туысқандардың арасында, әріптестердің арасында сол үшін әзіл деген орынмен болу керек. Бір күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның алдында бір кісі бір мұсылман бауырының жаңа аяқ киімін ұрлап тығып қояды. Соны көрген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам аяқ киімін іздейді әлгі адам жаны ұшыра. Кім алды деп. Кімде кім дейді, мұсылманның үрейін ұшырса қияметте Алла тағала оның үрейін ұшырады дейді. Әзілдеп болса да мұсылман бауырын бір-бірін қорқытуға болмайды екен. Бар ғой. Бірінші сәуір дейді, әзіл күні деп адамдар тіпті өтірік айтып әртүрлі мәлімет жібереді әлеуметтік желілерде. Осы үлкен күнә екен. Алла тағала оның үрейін ұшырады дейді. Әзілдеп болса да өтірік айтуға болмайды. Әзілдеп болса да адамдарды қорқытуға болмайды екен. Пайғамбарымыз мынау пышағын қылышынан қыннан суырып қолға алып әзілдеп бір-бірімен ойнауға тыйым салған. Алла тағала оны шайтан ұзартып жіберсе дейді, сонда өкінесің дейді. Солай ғой, ойынан от шығады дейді халқымыз оны. Бірақ осы сөзбен. Төртінші себеп орынсыз сөз сөйлеу. Орынсыз сөйлеу. Көп жағдайда адам тіліне ие болмайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтты. Кімде кім осы екі бұтының арасындағы ие болса, және мына тіліне ие болатын болса деп, мен оның жәннатқа кіретініне кепілдік беремін. Мен оның жәннатқа кіретініне сүйіншілеймін деп. Сол үшін басқа пәле тілдегі деген халқымыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір хадисінде «Мән кәна юмину биллахи вәл-яумил ахири». فَلْيَقُلْ خَيْرًا اَوْ لِيَصْمُتْ Кімде кім Аллаға және ақырет күніне иман келтірсе, онда ол қайырлы сөз айтсын дейді, жақсы сөз, немесе үндемесін деген. İhya ul-Middin'де келеді имам Ғазалидің. Адамның жақсылыққа шақырып, жаманшылықтан тыю дейді. Яғни жақсылыққа шақыру және жаманшылықтан тыю. Осы сөзден басқасының барлығы адамға жаманшылық болып келеді дейді келешекте. Сол үшін адамзат елге, халыққа, дінге пайдалы нәрсе айтуымыз керек екен. Жаманшылықтан тыюымыз керек екен. Жақсылыққа бастауымыз керек екен. Ал басқа сөздің барлығы бізге ертең зиян болып келуі мүмкін екен, құрметті жамағат. Енді бұл көп себептері тәкаппарлықтың, ашудың.
Және ол ашудың енді емдеудің қалай оның алдын алудың жолдарына тоқталайық. Бірінші ашудың алдын алудың жолы ол шайтанға истиғаза айту. Ағузу биллахи мина шайтанир раджим деп. Шайтаннан Алла Тағала сыйыну екен. Құран Кәрімде Алла Тағала: "Егер сені әзәзіл шайтан түртіп азғырар болса, дереу Аллаға сыйын." Ол шүбәсіз сами, яғни бәрін естуші, алим, яғни бәрін білуші, ілім иесі дей. Сүлейман ибн Сарт деген кісі Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан мынандай хадис риуаят етеді. Пайғамбарымызбен отыр едім дейді. Екі адам бір-бірін балағаттай бастады дейді. Сол кезде бірінің беті қызар, мойын тамыры ісіп кетті дейді. Пайғамбарымыз айтты дейді: "Мен бір сөз білем, егер соны айтса, ашу тарқар еді." Ол сөз: "Ауузу биллахи минаш шайтанир раджим." Біз ашуланған кезде осы сөздерді айтуымыз керек екен. Алла Тағала сыйыну керек. Екінші ашуланудың алдын алу, оны тоқтату, ол орын ауыстыру дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан келген хадисте: "Иза гадиба ахадукум ва хуа қаимун фалъяджлис, фа ин захаба анхул гадаба ва илля фалъятаджиъ." Егер сендердің бірің ашулансаңдар, тік тұрса отырсын дейді. Егер ашу кетпесе, жантайсын дейді. Бұл адамның ашуын тарқауына себепкер болады екен. Адам тік жүрген кезде, жүгіріп бара жатса, адамда қан айналымы тез ғой. Тәбір хадисінде келтіреді ғой. Адам, шайтан адамның қан тамырларында жүр дейді. Адам тезірек жүрген сайын, тұрған сайын ашу келе береді. Шайтан айналып адамды азғыра береді. Сол үшін не істеу керек? Адам тік тұрса отырсын дейді. Отырса жантайсын дейді. Және дәрет алсын дейді Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Дәрет шайтан оттан жаратылған дейді Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Ал су шайтанды сол қан айналым баяулатады екен. Яғни адамның ашуын басуына себепкер болады екен. Бесінші, ашуын ұстай білген адамға Алланың беретін сыйын еске алуымыз керек. Шында да ашуға алдырмай, ақылға салып, сабыр еткен адамға Алла Тағала жәннәтті береді. Алланың ризалығы бар. Сол үшін сабыр түбі сары алтын деген халқымыз. Алла Тағала сабыр етушілермен бірге дейді көптеген Құран Кәрімнің аяттарында. Құран Кәрімде Алла Тағала: "Олар кеңшілікте, таршылықта Алла жолында мал сарып қылғандар" дейді. Сондай-ақ олар ашуларын жеңушілер, адамдарды кешірім етушілер. Алла Тағала жақсылық істеушілерді сүйеді дейді. Сол үшін адамдарды біз дұрыс болса да ашуға алдырмай сабырға келсек, Алла Тағаланың сыйы ол жақсылығы, Алланың жәннәті, Алланың ризалығы екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадисінде: "Мені жәннәтке апаратын бір себеп айт" дейді Абу Дарда. Сонда Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям: "Ла тағдаб ва лакал жанна." Сен ашуланба дейді, саған жәннәт нәсіп болады дейді. Міне бір ақ ауыз сөз. Жәннәтке кірудің ең үлкен себебі, ең үлкен амал, абзал амал, амалдың бірі ол ашуланбау екен. Алтыншы, Алла Тағаланы көп еске алу. Ашуды жеңудің үлкен себептері ол Алла Тағаланы көп еске алу, Алла Тағаланы зікір ету, намаз оқу, ораза ұстау, құлшылық жасау. Осының барлығы ашудың алдын алады, ашуланбауына себепкер болады. Адам көркем мінезділігін, сабырлығының, мейірімділігінің артуына себепкер болады. Осы көп жағдайда қазір отбасылар ажырасып жатады. Бәленбай статистика білесіздер, әрбір үш отбасыдан біреуі деп жатады, тіпті екеуі де болуы мүмкін. Осының барлығы көп жағдайда қылмыс болып жатады. Баланың тыңдамауы қоғамда, мектепте, жастардың арасында кикілжіңдер, әртүрлі ұрыс, төбелес, қылмыстар, күнәлі істердің барлығы негізі осы ашудың арқасында. Әлеуметтік желілерде сөз таластыру, осының барлығы жүйкені тоздырады. Біздің нейрондарды өлтіреді, жоғарыда айттық. Сол үшін денсаулық бірінші бізге керек. Ақырет және осы дүние бізге керек. Ақыретте адам бақытты болу үшін осы дүниеде бақытты бола білу керек. Бір-бірімізбен бір ненің астында, осы мешітте отырғандай, бір тудың астында, бір елде, бір жамағаттың ішінде бір тілде сөйлейміз, бір дінді ұстанып отырмыз. Сол үшін осы бір діннің
Алланың жібінің астында дейді ғой. Бір-бірімізге деген сабырлық, көркем мінезділік керек екен. Отбасын сақтау үшін де, бала тәрбиесі үшін де осының барлығы өте қажет. Бүкіл отбасылардың күйреуі, қоғамда келеңсіздіктер, әріптестердің арасында кикілжіңдер барлығы осы ашудың арқасында. Ашуға бел алдырудың, ашуға жеңілудің арқасында. Сол үшін адам сабырлы болып, көркем мінезділік арттыру керек. Әл исламу хусну хулуқи деген пайғамбарымыз сөйлесті. Бір ақ ауыз сөз. Ислам ол көркем мінезділік дейді. Ислам көп намаз оқуың, ораза ұстауың, көп қайырлық жасауың демеген. Оның да орны бар әрине. Ислам ол көркем мінезділік. Адам қаншама құлшылық жасағанмен, қаншама қайырлық жасағанмен, қаншама ғалым болғанмен, егер ашуға алдыратын болса, мінезі көркем болмайтын болса, өзгеге зиян келтіретін болса, елдің арасында іріткі салатын болса, отбасында берекесі болмаса, бала шағасы оны жақсы көрмесе, онда оның барлығы көк тиын болып кетеді. Сауабының бәрі жоққа шығады, күнәға айналады. Сол үшін құрметті жамағат, мұсылманшылық тілде барда ділде жоқ дейді Махамбет атамыз. Мұсылманшылық ол біздің көркем мінезділікте, іс-әрекетімізде, біздің сөзімізде, тірлігімізде, тіршілігімізде болу керек. Құлшылықты Алла тағала өзі біледі. Барлық құлшылықты қабыл етуші мейірімді Алла тағала. Ал адамзаттың құлдың құлы ақысын жейтін болса, ашулану арқылы, қылмыс жасайтын болса, күнәлі іс істейтін болса, тілімен немесе қолымен зиян келтіретін болса, ашулану арқылы, онда құл құлдың ақысын кешіргеннен кейін барып кешіремін дейді Алла тағала. Ал біздің ішімізде ең тақуамыз, иманымыз күшті, біздің біреу ақымызды жесе, зиян келтірсе, егер әліміз келмесе, біз айтамыз, Аллаға қалдырдым деп. Яғни ақыретке қалдырдым, Құдай сақтасын. Сол үшін ақыретке қалдырған кісінің ақысын жеу, ашулану арқылы. Ол жақсы іс-әрекет емес екен. Құдай сақтасын. Уа ахиру дауана анил хамдулиллахи раббил алямин. Я Раббым Алла тағалам, қасиетті осы құрбан айт қарсаңында бізге көркем мінезділікті нәсіп ет, ашудан сақтай көр, ақылымызға салуға, білімімізге, біздің мейірімділігімізге, көркем мінезділігіміздің артуына Алла тағалам себепкер ете көр. Елімізге амандық, жұртымызға тыныштық, береке, бірлік, ынтымағыңды бере көр. Аумин. Аллаху акбар.